Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Өмірде көліктердің қозғалысына қатысты көптеген сұрақтар туындап жатады. Алайда біз олардың қозғалыстарының арақашықтықтарын үстінен қарап тұра алмаймыз. Себебі арақашықтық өте үлкен. Сондықтан бұл қозғалыстарды графиктерден кескіндесек, көптеген біздерге сұрақтарға жауап бере аламыз. Бүгінгі сабақта соны анықтауды үйренетін боламыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы нақты процестердің графиктерін қолданып шамалар арасындағы тәуелділіктерді зерттеу. Бүгінгі сабақтың мақсаты нақты процестердің графиктерін қолданып шамалар арасындағы тәуелділіктерді табасыз және зерттейсіз. Күтілетін нәтижелер: функция графигінің мағынасын түсінесіз, функцияның аргументке тәуелділігін көрсете аласыз, графиктерді пайдаланып шамаларды табасыз және зерттейсіз. Жалпы нақты процестердің графиктерін пайдаланып біздер шамалар арасындағы тәуелділіктерді зерттеудің қажеттілігін орын алады. Берілген шамалар арасындағы тәуелділіктерді біздер графикте зерттей отырып, қандай өзгерістердің орын алатынын бақылай аламыз. Мысалы, 21 наурыз күні соққан желдің жылдамдығының тәулік бойындағы өзгеріс графигі кескінделген. Графиктен мынаны анықтауға болады. Жалпы график біздерде желдің жылдамдығының уақытқа тәуелділігі арқылы беріледі. Бірінші сұрағымыз: желдің ең үлкен жылдамдығы қандай? Біздерде желдің ең үлкен жылдамдығы ордината осінен уақытқа байланысты тәуелділікті қарайтын болсақ, 5 метр секундқа тең. Сағат 14-тен 20-ға дейінгі жылдамдығы 5 метр секунд. 14-тен 20-ға дейінгі 5 метр секундқа тең. Сағат 6-дан 8-ге дейін, 22-ден 24-ге дейін желсіз болды. Бұны біздер байқап тұрсақ, 6-дан 8-ге дейінгі аралық ашық және 22-ден 24-ге дейінгі аралық біздерде ашық болғандықтан желсіз болды. Осы процестерді біздер графиктен анықтай аламыз. Келесі мысал: ауа температурасының тәуелділік ішіндегі өзгеріс графигі берілген. Бұнда температураның уақытқа тәуелділігі берілген. Бұл графиктен біздер нені анықтай аламыз? Бұл графиктен абсцисса осімен қиылысқан нүктелерді алатын болсақ, бұл біздерде уақыт. Және де бұл абсцисса осінде қиылысқан нүкте біздерде нөлді білдіреді. Қиылысқан 8-де сағат 0 градус көрсеткен, 20:00-де 0 градус көрсеткен ауа температурасы. Ең төмен ауа температурасы сағат 2-де 2,15 градус көрсеткен. Ең жоғарғы температураны біздерде 14:00-де көрсеткен, бұл біздерде 3 градусты көрсетеді. Осындай шамаларды біздер график арқылы анықтай аламыз. Тапсырма. Бірінші тапсырма: біздерде график бойынша бос орындарды толтыруымыз керек. Уақыт қандай шама, ал ауа температурасы қандай шама, жауап беруіміз керек. Және де басқа сұрақтарға да жауап беруіміз керек. Берілген тапсырманың жауаптары: мұндағы уақыт тәуелсіз шама, ал ауа температурасы тәуелді шама. Біздер білеміз, координаталық жазықтықта x абсцисса осі, y ордината осі біздерде тәуелді шама, абсцисса осі біздерде тәуелсіз шама. Сондықтан уақыт тәуелсіз шама, ал ауа температурасы тәуелді шама болып біздерде саналады. Сағат 2-де, 11-де, 22-де ауа температурасы 0 градус болды. Оны қалай анықтаймыз? Жаңағы айтып кеткен бойынша абсцисса осімен қиылысқан нүктелерді алатын болсақ,
Сағат 2-де 0 градус көрсетіп тұр. Сағат 11-де 0 градус көрсетіп тұр. 22:00-де 0 градус көрсетіп тұр. Сағат 6-дан ең төменгі температура минус 4,5 градусты көрсетті. Мына 6, сағат 6-да минус 4,5 градус мына жерде бұл жерде көрсетіп тұр. Сағат 16:00-де ең жоғарғы температура плюс 6,5 градусты көрсетті. Жоғары температура мына бұл жерде 6,5 градусты көрсетіп тұр. Сағат 6-дан 16-ға дейін ауа температурасы жоғарылады. Немесе сағат 6-дан 16-ға дейін мына көрсетіп тұрды. Жоғарылаған. Минус 4 градустан плюс 6 градусқа дейін жоғарылаған температура. Келесі тапсырма. Хауыздың сумен толтырғанда ондағы су көлемі насостың жұмыс істеу уақытына Т минут тәулік графигіне сызылған. Біздерде график бойынша нені анықтау керек? Насос алғашқы және соңғы жұмыс аралықтарында неше минут тоқтады? Мұнда енді жауаптар жазылып тұр. 6 минут. Насос қай уақытта? Мына жерде. Аралықтарында неше минут тоқтады? Тоқтап тұрған аралық мынау. 6 минут. Насос тоқтағанға дейін әрбір минутына хауызға қанша метр куб су құйылды? Бұнда біздерде балалар ең жоғарғы көлемді аламыз. Бұл біздерде 500 метр куб. Одан азайтамыз 200 метр кубты. Шыққан санды бөлеміз. Біздерде 500-ден 200-ді азайтқанда 300, 300-ді бөлеміз 5-ке, 6-ға. Сонда 50 метр куб шығады. Келесі, насос жұмысқа қайта қосылған соң әрбір минутына хауызға қанша метр куб су құйылды? Бұнда 500 метр кубты 200 метр кубтан азайтамыз, шыққан санды бөлеміз 4-ке. 4-ке бөлгенде 75 метр куб шығады. Келесі тапсырма. Арақашықтығы 300 километр Атырау мен Оралдан бір уақытта бір-біріне қарама-қарсы шыққан жүрдек пойыздың және жүк пойызының кездескенге дейінгі қозғалыс графиктері берілген. График пойыздардың әрқайсысының жүрген жолдарының уақытқа тәуелділік функцияларын кескіндейді. Графиктен мыналарды анықтаңыз. Бұнда суретте біздерде жүк пойызы және жүрдек пойызы берілген. Қандай сұрақтарға жауап беруіміз керек? Пойыздар неше сағат жүрген соң кездеседі? Жалпы график бойынша кездескен жерлері біздерде көрініп тұр, екеуінің қиылысқан жері. Екі пойыз біздерде 2 сағатта кездеседі, екеуінің қиылысқан жері. Жауабы 2 сағат. Жүрдек пойыздың жылдамдығы қандай? Жүрдек пойызды қарайтын болсақ, ол біздерде координаталар басынан шыққан. Координаталар басы біздерде 300-ді көрсетіп тұр. 300-ден біздер 120-ны алып тастаймыз. 180. 180-ді 2 сағатқа бөлгенде біздерде шығады 90 км сағат. Жүк пойызының жылдамдығы қандай? Жүк пойызының жылдамдығын қарасақ, бізде 60 км сағат шығады. 120 километрді бөлеміз 2 сағатқа. Сонда бізде шығады 60 км сағат. Жүрдек пойыздың 1 сағатта жүрген жолы жүк пойыздың сонша уақытта жүрген жолына неше есе артық? Осы алынған мәліметтер бойынша егерде берілген жылдамдықтардың қатынасын немесе жолдың қатынастарын алатын болсақ, берілген жүрген жолынан неше есе артық? Бізде 1,5 есе артық. Келесі тапсырма. Катердің А айлағынан Б айлағына барып қайту графигі кескінделген. Ағысқа қарсы және ағыс бойымен. Сұрақ. А және Б айлақтарының арақашықтығы неше километр? А және Б айлақтарының арақашықтығы неше километр? Біздерде 90 километр. Көріп тұрсақ, берілген графикте біздерде
көрініп тұр. Келесі сұрақ. Катердің ағысқа қарсы жүзгендегі жылдамдығы қанша? Жалпы басында айтып кеткен болатын тапсырманың, ағысқа қарсы жүзгендегі біздерде катер, мына катер. Бұл катердің 90 километрді біздер бөлеміз 4-ке. Шығады 4 сағатқа 22,5 км сағат. Келесі сұрақ. Катердің ағыспен жүзгендегі жылдамдығы қанша? Ағыспен жүзгендегі жылдамдығы біздерде жалпы 9-ды аламыз. Бұнда санаймыз неше сағат? 1, 2, 3 сағат. 90-ды 3 сағатқа бөлгенде біздерде 30 км сағат шығады. Бүгінгі сабағымызды қорытындылай келе, бүгінгі сабағымыз бойынша біздер функция графигінің мағынасын түсіндік. Функцияның аргументке тәуелділігін көрсете алдық. Графиктерді пайдаланып, шамаларды тауып және оларды зерттедік. Сау болыңыздар.